Наурыз мерекесі және бірер күнде басталатын қасиетті Рамазан айы қарсаңында Семейде жаңа мешіт ашылды. Құлшылық үйі қаланың Шалғай ауданында бой көтерді. Салтанатты шараға қала тұрғындары көп жиналды. Мешіт маңында екі киіз үй тігіліп, дастарханда жайылды. Салынғанына біз қуаныштымыз. Сөз жерде анау центральныйға бару үшін біреуде көлік бар, біреуде көлік жоқ. Ана кешкі тарауық не, бірек күн деген Рамазан айымыз қасиетті басталады міне. Соған қарай ашылып жатыр. Қандай жақсы.